Саламатсыздар ма, дәріс тыңдаушылар, құрметті студенттер. Бүгінгі 5-ші дәрісіміздің тақырыбы дидактиканың принциптері және информатиканың оқыту әдістері деп аталады. Дәрісте келесі сұрақтарға тоқталамыз. Оқыту формулары, информатиканың оқыту әдістері, оқыту формулары мен әдістерін таңдау. Оқыту формулары. Мұғалім мен оқушы арасында мақсатты, нақты ұйымдастырылған, мазмұны толыққан және әдістемелік қамтамасыз етілген танымдық және тәрбиелік қарым-қатынастың өзара әрекеттестік жүйесі болып саналады. Оқыту формасы мазмұнның оқыту құралдары мен әдістердің мақсатты ұйымдастыру тұтастығы негізінде жүзеге асырылады. Қазіргі кезде көптеген жалпы оқыту формалары және оқу-тәрбиелік процесті ұйымдастыру формалары болып ажыратылып жүр. Жалпы оқыту формалары жаппай, ұжымдық, топтық, жұптық, жеке оқушылардың ауысымды құрамы деп бөлінеді. Жалпы оқыту формалары негізін оқушылардың өзара және мұғалім мен оқушылар арасындағы ерекше коммуникативті әрекеттестіктері құрайды. Жаппай оқыту формасы деп оқушылардың бәрі бір мақсатқа, бірінға екпінмен бір мазмұнды немесе бірде әрекеттерді игергенде қолданады. Мұғалімнің бүкіл сыныппен жұмыс жасауы болжанады. Бұл ауыз екі, көрнекі практикалық әдістерді, сондай ақ білімді бақылау үрдісінде жүзеге асырылады. Оқуды ұйымдастырудың дәстүрлі түрі информатика сабағында өз мәнін жойған жоқ. Ғалым Бочкин айтқандай, компьютердің ықпалы мұғалімнің көрсеткенін оқушылардың дереу жаңғырып орындау мүмкіндігімен айқындалады. Бұл ретте мұғалім оқушылардың жаппай және жеке жұмыс әрекеттерін ұйымдастырады. Бағдарламалық басқарумен қатар олардың компьютерлерін сәйкес режимге жаппай жеке әдістер деп айтамыз, ауыстырып, сондай-ақ оқушылардың барлық жұмыс орындарында компьютерлік ортаның бірыңғай жағдайын орнатады. Өздеріңіз білесіздер, информатика пәнінің оқытушысы, яғни мұғалімі, осы жұмысты ұйымдастырады. Ұжымдық оқыту дегеніміз не? Ұжымдық оқыту форманың жаппай оқытудан айырмашылығы, сынып оқушыларының арасында лидері бар қарым-қатынас ерекшеліктерімен қалыптасқан жеке ұжым ретінде қарастырылады. Топтық оқыту формасы оқушылардың әр түрлі негізінде, алуан түрлі мерзімде құралатын топтарда жұмыс жасайды. Бұл компьютерлік техниканы қолданғанда оқытудың әдеттегі түрі, мысалы жаңа бағдарламалық өнімдерді игергенде, жазбалармен жұмыс жасағанда, компьютер тапшы болғанда және тағы басқа жағдайларда болуы мүмкін. Топтың ішінде қарқынды ақпарат алмасу пайда болады. Сондықтан деңгейі және ынтасы әр түрлі оқушылардан құралған топтарда топтық оқыту түрін қолдану тиімді болады. Жұптық оқыту. Негізгі әрекет тапсырманы өзара талқылап, бірін-бірі оқытып, бірін-бірі бақылап отыратын екі оқушының арасында жүзеге асады. Бұл әдісті біз көбіне практикалық сабақтарда қолданып жүрген. Белгілі бір кезекпен оқушылардың жұптарын ауыстырып оқыту формалары бар. Сол арқылы жұптық оқыту түрін ұжымдық оқытумен біріктіруге мүмкіндік береді. Жеке оқыту формасы өзі-ақ айтып тұр, жеке деп, мұғалімнің бір оқушымен ғана жұмыс жасауы. Сабаққа қосымша дайындық, тьюторлық жұмыс, кеңес беру және тағы басқа. Зертханалық жұмыс кезінде сабаққа дайындықсыз келген оқушыларды теориялық материалды қосымша оқыту үшін емнен алшақтату да кейде пайдалы болып саналады. Енді оқытудың ұйымдастыру формаларына тоқтатайық. Оқытудың ұйымдастыру формасы бұл тарихи қалыптасқан, өзіне тән жүйелік пен тұтастық, өздігінен даму, жеке тұлғалық әрекеттік сипаты бар. Қатысушылардың құрамы тұрақты, сабақты өткізудің белгілі бір тәртібі бар. Орнықты және логикалы аяқталған педагогикалық үрдістің ұйымдастырылуы болып табылады.
Мұғалімнің ең маңызды міндеті оқушылардың өзіндік танымдық дағдыларын істеу қалыптастыру. Оқытудың сыртқы формалары сабақтың белгілі бір түрі – сабақ, дәріс, семинар, саяхат, практикум, факультативтік сабақ, емтихан, пәндік және техникалық шығармашылық үйірмелер, оқушылардың ғылыми қауымдастықтары және тағы басқаны білдіреді. Олар мақсаттан, мазмұннан, әдістерден, оқыту құралдарынан, оқушы мен мұғалім арасындағы қарым-қатынастардан тұрады. Өзара біріктіруші рөлді атқарады. Оқытудың қосымша ұйымдастыру формалары. Ол не? Білімдегі кемшіліктердің орнын толтыру, біліктілікті және дағдыларды қалыптастыру, оқу пәніне жоғары ынтаны қанағаттандыру мақсатында арналады. Өзі айтып тұр ғой, қосымша ұйымдастыру формалары. Қосымша сабақтарда әр түрлі көмектесу формалары ұйымдастырылады. Жеке сұрақтарды түсіндіруіміз мүмкін. Нашар оқитын оқушыларға жақсы оқушыларды бекіту арқылы түсіндіру, тақырыпты қайта түсіндіру. Қосымша сабақтармен кеңес беру тығыз байланысты. Олар ағымды, тақырыптық және жалпылама деп бөлінеді. Сабақта компьютерді пайдалануды ұйымдастырудың формалары, ол көрсету, демонстрация жасау дейміз ғой, жаппай зертханалық жұмыс, жаттықтыру, ол практикалық сабақтар, немесе практикум. Көрсету демонстрациялау, көрсету экранды пайдалана отырып, мұғалім оқушыларға курстан алуан түрлі оқу элементтерін, мысалы, интерфейс элемент бағдарламаларының үзінділерін, сызбаларды, мәтіндерді, жобаны көрсетуі мүмкін, жасаған программаларын көрсетуі мүмкін. Оқыту барысында мұғалім электрондық есептеуіш машинасында жұмыс істесе де, оқушылар оның әрекеттерін бақылап отырады. Немесе өз компьютерінде мұғалімнің соңына қайталап орындайды. Былай қарап отырсаңыздар, сіздер қазір мына қашықтан оқыту формасында демонстрация жасап, өздеріңіздің жұмыстарыңызды көрсетіп, қорғап, солай бағаланып отырсыздар. Көрсетудің негізгі дидактикалық қызметі оқушыларға жаңа мәліметтерді істеу, жеткізу, зертханалық жұмыс. Жаппайға жатады, информатика кабинетіндегі негізгі жұмыстың түрі болып саналады. Оқушылар бір мезгілде өз жұмысының орындарында тиісті бағдарламалық құралдармен жұмыс істейді. Сіздер зертханалық жұмысты орындап жүрсіздер, әр пән бойынша. Мұғалімнің басты рөлі оқушылардың жұмысын бақылау, оның ішінде жергілікті желі арқылы оларға шұғыл көмек көрсете аламыз. Жеке жаттықтыру практикум сабағы. Күрделілік деңгей жағынан, өзіндік деңгей жағынан да әртүрлі тапсырмалармен істеледі, сипатталады. Зертханалық жұмыстармен салыстырғанда анағұрлым қарқынды жұмыс түрі. Оқулықтарға, анықтамалық құралдарға, интернет ресурстарына сүйену арқылы мұғалім неғұрлым күрделі сұрақтар қою арқылы іске асады. Практикалық сабақта біз практикалық жаттығу жұмыс тапсырмаларды орындап жүрміз. Дәріс терминінің екі мағынасы бар. Ол форма және әдіс. Дәріс қашанда жаппай өтеді. Ол көрнекілік және демонстрациялау құралы ретінде компьютерді пайдалану арқылы өткізіле алады. Ол үшін дәріс компьютерлік сыныпта өтуі керек. Мысалы, гипермәтін презентация түрінде таным қызметтің өзін-өзін басқару деңгейі жоғарылап, маңыздысын және жаза алмай қалу үрейі де жоғалады. Оқушылар конспектінің баспалдақ түрінде де ала алады. Ғалым Бойчкин атап айтқандай, егер қағаз беттің сол жағында негізгі мәліметтердің тезистері оң жағында оқушының ойын пікірін жазуына орын қалдырылса, конспектісі оңтайлы болар еді. Естеріңізде болса, біз дәрісте ортаға қалдыруға болады, бұл орын шетіне қалдыруға болады. Дәрісті сіз жазып келе жатырсыз, негізгі қажетті анықтамаларды шетіне шығарып, ерекшелеп, формуларды ерекшелесеңіз, керек затты сіз ұтымды тез табасыз. Бұл әдіс оқушының жеке әрекет етуіне ойлау қабілетін дамытуға өз әсерін тигізеді. Семинар. Фронталды формадан жеке жұмыс жасауға ауысу түрі болып табылады.
Көзбе-көз компьютерлік әдістің дербестігін алдын алу ұжымдық жұмыс формаларында да семинарда да іске асады. Семинарда көбіне рольдік ойындарды қолдану өте орынды. Оқушы семинар жұмысының қорытындысын қалай шығарылатындығын білуі тиіс. Оқушы нені тапсыру керектігін білу үшін ықтимал бақылау нәтижелерінің тізімін келтіріп кетейік. Түзетілген енгізуге дайын алгоритм мәтіні. Толтырылған алгоритмді орындау кестесі. Бағдарламамен болатын диалог жобасы. Нұсқаулық бойынша сұрақ жауаптары. Өзінің немесе өзгенің бағдарламасының нұсқаулығы. Өзінің немесе өзгенің бағдарлама ой-пікірі. Бағдарлама жұмысының күтілетін нәтижесін сипаттау. Ойынға қатысушылардың рольдік әрекетін сипаттау. Белгіленген қателіктерді анықтау. Біз келтіріп кеттік. Келесі жобалы оқыту түрі оқытудың бұл түрі оқушының шығармашылық әрекеттеріне негізделеді. Экскурсиялар информатиканы өндірістің басқаруын немесе ЕМ-ді қолданатын мамандықтарды көрсету үшін ұйымдастырылады. Мысалы, экскурсия сабақтарында сіз белгілі бір мекемеге барып, сол ортада бағдарлама мен немесе сол тақырыпқа байланысты жаңа нелермен танысасыздар. Сабақ педагогика бойынша классикалық оқу құралында оқытуды негізгі ұйымдастырушылық формасы ретінде қарастырылады. Мектепте жиі қолданылатын ұйымдастырушылық форма сынып, сабақтық оқыту болып табылады. Себебі оқушылар 85-95% аралығы оқу уақытын қайда өткізеді? Сабақта өткізеді. Әдіс дегеніміз, осы жерден сабақты өткізу үшін біз белгілі бір әдісті қолданамыз. Әдіс бұл тәсіл. Әдіс немесе әрекет бейнесі, мақсатқа жету әдісі қандай да бір айқындалған түрде реттелген, әрекет нақты тапсырманы шешуге бағынышты, шындықты игерудің практикалық теориялық тәсілдері мен амалдарының жиынтығы. Әдебиетте әдіс ұғымына әртүрлі анықтамалар келтіріледі. Ол мұғалім мен оқытушы әрекетінің тәсілі деп айтады. Екінші жұмыс тәсілдерінің жиынтығы дейді. Мұғалім оқушылардың білімсіздіктен білімге жетелейтін жол дейді үшінші. Төртінші мұғалім мен оқушылар әрекетінің жүйесі және тағы басқа да деп айтып жүр. Оқыту әдісі бұл оқыту, дамыту, тәрбиелеу кезінде белгілі бір тапсырмалық шеңберінде қолданатын педагог пен оқушылардың нысаналы педагогикалық қарым-қатынасын ұйымдастыру ережелері мен реттеуші қағидалар жүйесі. Оқыту әдістерінің жіктелуі. Оқыту әдістерінің саны мен сипаттамасы көп болғандықтан оларды бірнеше негіздеме сәйкес жіктеуге болады. Бұл жерде үшеуіне тоқтағым келіп отыр. Оқыту әрекетін жүзеге асыру мен ұйымдастыру әдістері. Ауызекі, көрнекі, практикалық, репродуктивті, проблемалы, индуктивті, дедуктивті, өздік жұмыстары, мұғалімнің басшылығымен өтетін жұмыс. Екінші, ынталандыру және білімді дәлелдеу әдістері, қызығушылықты қалыптастыру әдістері, танымдылық ойындар, өмірлік жағдайды талдау, жетістікті жағдайын жасау, білім алу парызын және жауапкершілігін қалыптастыру әдістері. Білімнің қоғамдық, тұлғалық мән түсіндіру және педагогикалық талаптар қою. Үшінші бақылау және өзін-өзін бақылау әдістері. Ауызша, жазбаша бақылау. Зертханалық практикалық жұмыстар. Машиналы және машинасы бағдарламалық бақылау. Жаппай сараланған немесе ағымдағы бақылау және қорытынды бақылау. Жеке дидактикалық оқу әдістері. Ол біріншіден ақпаратты жеткізу көзімен қабылдау сипаты бойынша дәстүрлі әдістер жүйесі. Екінші мұғалім мен оқушының қарым-қатынасының деңгейі бойынша. Үшінші нақты дидактикалық тапсырмаларға байланысты. Төрт білімді бөлу және қосу қағидасы бойынша. Бес ақыл ойдың білімсіздіктен білімге жылжу сипаты бойынша. Оқыту формалары мен әдістерін таңдау. Жағын кезінде мына критерийлерді басшылыққа алған жөн. Бірінші, оқыту тәрбиелеу және дамыту мақсаттары мен міндеттеріне сәйкестігі. Оқылатын материалдың мазмұнына сәйкестігі.
4 сынып оқушыларының нақты оқу мүмкіндіктеріне сәйкестігі. 3. 4-ші іс жүзіндегі жағдайға сәйкестігі. Яғни кабинеттің тиісті оқу бағдарламамен жабдықталуы, электрондық және баспадан шыққан оқу әдістемелік құралдардың сәйкестігі. 5. Эргономикалық жағдай. 6. Мұғалімдердің дербес өзгешіліктеріне және мүмкіндіктеріне сәйкестік. Қазіргі сабақты формулары мен құрылымдары. Қазіргі сабақтың негізгі кезеңдеріне тоқталатын болсақ, сабақты ұйымдастыру үшін бірінші ұйымдастырушылық кезең. Екінші үй тапсырмасын тексеру. Үш жаңа материалды оқыту. Төрт жаңа материалды бекіту. Бес мұғалім мен оқушылар жүзеге асырған оқу әрекетінің нәтижелерін бақылау, білімді тексеру. Алтыншы үйге тапсырма беру. 7 сабақтың қорытындысын шығару. Дәріске сәйкес сіздерге бекіту сұрақтары ұсынылып отыр. Осы бекіту сұрақтарына жауап береміз. Назарларыңызға рахмет.